Елімізге тыныштық берсін, ынтымақ берсін. Амин. Қазақ елінің туы көкте желбіреп. Амин. Бүкіл қазақ көктігінің астында қуатты да, ынтымақты да, бірлікті ел бола берсін. Елімізге, жерімізге көзін алартып жатқан, суғанақтардың көзіне көктігіне кірсін. Амин. Аллах әкбар. Ассалам алейкем, қазақ елі. Ел берекесін бұзып отқан ресейлік депутаттардың сөздеріне жауап ретінде, елімізде, жерімізде біздіке, еліміз сау болсын, еліміз бай болсын. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Біз ата-бабамыздың ақ найзаның ұшымен, ақ білектің күшімен қорғап қалған жерді қадірлеуіміз, қорғауымыз, сақтауымыз біздің азаматтық борышымыз. Біз солтүстік Қазақстаннан бастау алған шараны оңтүстік Қазақстанның жігіттері жалғастырудамыз. Біздің күшіміз бірлікте. Қазақтың елінің жерінің егесі ол тек қана қазақ. Ассаламу алейкум, барша қазақ елі. Біздер Түркістан облысы, Түркістан қаласы қосмезгіл ел мекен тұрғындары. Менің туым, менің отаным атты челленджді қабыл алып және Түркістан облысы барша елді мекендеріне жолдаймыз. Алтай мен Атырау, Ертіс пен Еділдің арасы ұлан-ғайыр осы қазақтың атақонысы алтын бесігі. Сондықтан да солтүстіктегі бауырлар, біз сіздермен Түркістан жұрты қазақ елі әрқашанда біргеміз. Сөзсіз отанда ер жеткен не, ұл мен қыз бе. Қазақты сиясың ұрпаға көзіңді ашып жүр біле бал ей білмесең де Асында тұлпар көгінде сұңқар Алашты бұрандар алты жас ұрпағы Сенгені бір алма қолында тұрғамшы боламыз біздердік әлемнің ей солтаны де Кеудеңді керіп жүр ескі жау ел болмас Қазақ боп туғансың қазақ бол өлерде бе Қазақ боп туғансың қазақ бол өлерде бе